Елордада Ұлы Жеңістің 80 жылдығына арналған әскери парад өтті. Мына кісілерді кіргізіңіздерші. Мына кісі 93-те соғыстарда келген. Мына кісі 90-да тұр. Ой, мына Бастала кісілерді берсін, кіргізші. шетіне көреді ғой, арманда қала ма осылай Хайвелдің сыртында тұр. Сендердің осы халға жеткендерің Інішек. осылардың арқасында. Кіргізіп жіберші осы кісілерді. Парад басталып кетті ғой енді. Ой, бастала берсін, кіргізе берші, көрсін. Аға, сіздің неңіз қандай, званияңыз қандай? Званияңыз қандай? Ветеран войны, ветеран труда. 67 жыл. Даже не рассказывают. Енді сізді кіргізбей жатыр ма? Нет, а это давно мы. Мә, бездемей жүрші, түсіріп жатыр, бездемей Шындық қайда, шындық? Я откуда знаю? Нас оттуда сюда. Аха, қазір. Аба, енді кіргізбей жатыр қазір. Не деді басқа, не деді? Может, бір нәрсе шақырасыздар, үлкен СГО-дан біреуді шақырыңыздарсайшы, ма, болмайды ғой үлкен кісі. Бұл, может, соңғы несі шығар. Барады ма екен да бір жағынан? Қайдан білесіз? Қашан, қашанғы енді ол кісі? 100-ге жете ма, жетпей ма? 5 жылда. Қазір ғой, қазір. Сонда қалай кіргізбей отырсыңдар бұл кісіні? Вот так, вот так можете. Вот на Миллениум паркпен бар. Көкірегі тола орден, қалай кіргізбей отырсың? Сендер не, сонда артықсыңдар ма? Аш, вообще қақыларың жоқ сендердің. Миллениум паркпен. Не деген сұмдық мынау? Мылқау болып қалған ғой, мылқау. Қазақстан дейміз, дамыған ел дейміз, айналайын ау. Қай жерің дамыған сенің? Кеттің. Я, мына кісілерге олай енді. Пригласительный бере алмадыңыздар ма мына Алдын ала хабарласып, автобустардан, нелерден алып кетуші еді. Інішек, Жоқ, мына кісілер Ол кісілерге хабарласу керек деді. Пригласительныймен қалай шақырмайсыздар? Інішек, мыналар кіргізсе, бес-ақ адам ғой мына. Бес-ақ адам ғой, басқа ешкім кірмейді. Я, мына кісі 93-те, қарашы. Вместе басталып кетті парад. Інішек, Сіздерде енді, ағасы, сіз басқа Бастала берсін, кірсін. Мен бір ішкі саясат бөлім басшысымын. Қазір бір минут. Мына кісі 93-те, кіргізіңдерші, ұяттарың болса. Түсініп тұрмын, ағасы, сізді. Бірақ та Міне, нұсқау бар. енді сендердің соқырлықтарың бар, саңыраулықтарың бар. Павлодар облысының Не так работаешь. Ренжіме. Любой жерде, любой жерде адамшылық болу керек. Қазір вот приказ берді ма, берді, жарайды, түсіндім. Сенің бұйрығың бар анау. Ана үстіне қарай звондап, айт, осылай, осылай, міне ардагер келді. Біз мына кісілердің нелері бар. Енді звондашы сен. Соғыс кезінде бірінші сыныпты Сіз бітірдім. айтып жатсыз, орын жоқ деп па? Бұл ендеше пропускной пункт жоқ, пропуск кәдіріңіз, пропускной пункт тогда надо было поболее делать. Сағат міне 11-де басталды ма парад, 11-ден аса басталды даже парад. Ол кісі сағат бір 9-да келу керек. 9-да, мен 9-да келдім. 7-ден бастап келді, ағасы. 7, 7:30-нан бастап. Ей, автобустар келді, алты, жеті автобустар. Ай, балам, саған Мен 9-да келдім, анау жерде очередьте тұрып қалдым. Мен айтып жатырмын, жарайды, мен кірмей қояйын. Мыналардың тойдары емес пе аталарымыздың? Қалай түсінбейсіңдер сендер? Кіре алмайсыз, сіз де, ана да кіре. Мен өз орнымды мыналарға берейін, міне. Билет болмады, ағасы, онда. Жоқтың жоқ бауыр болсын деп. Абайдың басын берсін, Жамбылдың жасын барсын деген. Менің ешқайсысын да бермесін Алла, тек. Періштелер әмин десін. Айтарым сол. Әумин, ата. Сіздің тілегіңіз бәрі орындалады. Сендердің еңбектерің Погода просто шикардос. А что прям печет. Да? Жандырып жатыр ма? Здесь кукешки, әжешки все здесь рядом. Басымызды тығып отырмыз ғой осылай. Кішкене болсын, апаның қасында тоже өйстіп отырамын. Вам и 18 хочу дать, и много хочу дать. Много это сколько? Не знаю даже, сколько это. 93, вау. Вам 93? Круто. Супер. Ұлы Жеңістің 80 жылдығына арналған әскери парадқа сапқа тұрғызылды. Просто не передать эмоциями, ребята, это просто класс. Дух, рух, барлығын береді.